Достар, кешіріңіздер, бағанағы видео дейтін паузаға басып кеткен болатын. Мен, ойбай, неге басып кеткен болатын? Видеоны аяқтау дегенге. Ал мен аяқтаған жоқпын әлі. Сіздерге сау болыңыздар деп айтқан жоқпын, дым айтқан жоқпын әйтеуір. Өзімен өзім басып кеттім. Паузаға басайын деп жатқан. Ана видеоны көріп, сосын осы видеоны көріңіздер. Так, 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 так. Не істесем болады екен? А, достар, бағанағы терезелер алынды ма? О, қасқананы алмай ақ қояйын, давай. Ей, мынау. Ей, керек жоқ, кетші мынаны басып. Опа. Жабыл, давай. Давай, давай. Далаға шығып көрейік, давай. Мынаны кесейік былай. Кесеміз да, былай аламыз да, былай істейміз да, былай істейміз. Қуып кетсе. Мына железнаның орнына қоямыз. Пақ. Далада кімдер жүр, кімдер не істеп жатыр екен көреміз. Кеттік, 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 тез, тез, бал, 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 бал. Далада деген даңбылдап жатыр. Қуып кетсе, мен не деп кеттім, короче. Оңай болып кетті. Так, мына жаққа екі терезе қояйық. Потому что күн түсуге есікті ашып жүрмеймін ғой. Сондықтан осылай терезе қояйын. Есікті ашып жүремін ба? Бұны астына шейін істеп қояйын. Одан тереземен бірге істеп қоймайын ба? Бәрі. Все, все. Нормально, ай, күшті дерзкий. Кеттік, кеттік, кеттік. Бізге уже факел керек жоқ. Факел дым керек жоқ бізге уже. Но бірақ бізде не істеп тұрғанына рахмет. Вот, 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 мына жақтан қарайсың. Ей, зомби, сәлем. Зомбиға факел көрсетіп жүресің сен, факел. Жамайсың мені, жамайсың. Қуып тұрасың. Е, мынаның несі қайда? Сырттан шыға салса болады ғой негізі. Ой, достар, міне, қазір зомбилар кіріп кетті. Балқыту керек қайтадан. Балқы давай. Эй, эй, не ішу керек еді бізге? Так, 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 бізге не ішу керек? Бір, екеу, екеу ақ керек. Екеу ақ. Ага, балқыған шығар, біреуінде. Так, так, так. Ал бұл жақтан керек жоқ. Кеттік уже, кеттік уже, кеттік уже. Давай, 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 давай. Ой, жынды мынаны қалай аламын мен? Ей, әніндей сенің. Атасының нәлеттері. Бар ма тағы? Не, бас его. Адамның қанын қайратады. Қарайды ана, қарайды. Короче, солай. Так, так, тез, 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 тез. О, болды. Все, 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 все. Пойдем, пойдем, пойдем. Эй, эй, эй. Алып тастайыншы мені. Угольге, эй. Уголь, уголь, уголь деп ма. Все, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Бүгін біз қаншама заттар істедік. Сізбен болған мен Расул KZ. Лайк басып, комментарий жазып, осы видеоның соңына шейін қарағандарыңызға рахмет. Бағанағы нелерім, үзілістері болған үшін кешіріңіздер, басылып кеттім. Сізбен болған мен Қазақ KZ. Қош, сау болыңыздар.